Сәлем, достар! Менің YouTube каналымның кезекті шығарылымына қош келдіңіздер. Бүгінгі дайындайтын салатым мимоза деп аталады. Әдеттегідей салаттың тарихына қысқаша тоқталып өтейін. Мимоза салаты ең алғаш 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарында Кеңес одағының құрамындағы 15 одақтас республикаға кеңінен танымал болды. Өзінің өте нәзік, әрі жеңіл дәмімен көптеген халықтардың талғамынан шығып, дастарханынан табылып отырды. Бұл салат бүгінгі күнге дейін танымалдылығын жоғалтқан емес. Бүгінгі мимоза деп аталатын салатымызды мен қазақшалап нәзік деген ат қойып, сіздерге өзімнің рецептімді ұсынғым келеді. Енді салатты дайындауға кірсек, алдымен салаттың құрамымен таныстырып өтейін. Мимоза, яғни нәзік деп аталатын салатымызға алдымен балық керек, консервіленген, картоп, буға піскен, сыр, және жұмыртқаның ақ уызы бөлек, және сарысын бөлек. Барлық құрамын алдын ала үккіштен өткізіп қойдым. Салаттың соусына майонез, тұз. Әдеттегідей мен тұзды майонезге қосатын боламын. Аздаған қара бұрыш. Әркім өзінің талғамына қарай қосады. Жайлап соусты араластырып аламыз. Соусымыз дайын. Бұл салатқа мейлінше нандай жайпақ тарелка қажет. Және бүгінгі мен салатты нандай формамен жинақтайтын боламын. Ең бірінші салаттың төменгі жағына картоп салынады. Жақсылап тегістеп аламыз. Үстіне соусты жағамыз жақсылап. Бұл форманы не үшін қолданып отырмын? Салатты жинаған кезде жан-жағына шашырамай, әдемі формада шығу үшін. Одан кейін балық. Балық, мен сайра деп аталатын балықты алдым. Талғамға қарай түрлі балықтың түрін қолдануға болады. Яғни, габуша, кейбіреулер кішпоротты қолданып жатады. Маған осы сайраның дәмі көбірек ұнайды. Тағы да үстіне соустан жағып жібереміз. Мен әр қабатына тұз салып жатқан жоқпын, себебі тұзды майонезге салған болатын. Келесі қабатымыз сыр. Барлығы үккіштен алдын ала дайындалды. Тағы да соусты жағамыз. Енді жұмыртқа. Байқап қарасаңыздар, бұл салаттың құрамындағы барлық құрамның ақ түсті, сондай ақ түсін әзіпті білдіреді. Бұл салаттың жеген уақытта бізді сондай жеңіл қорқылады әрі дәмді. Салаттың ең соңынан үстіне жұмыртқаның сары уызы жайлап сеуіп шықсаңыздар болады. Және салатты андай аскөк пен жасыл жүрттермен оның сәндеге болады. Енді формамызды жайлап қосатайық. Салатымызды сізге көрсетейін. Мінекей, нәзік деп аталатын бүгінгі салатым дайын. Астарымыз дәмді болсын. Алда келе жатқан жаңа жылда
дастархандарыңызда табылсын осындай салат. Менің рецептімді қолданып жасап көріңіздер. Сондай дәмді салаттардың бірі. Бүгін сіздермен болған Лида нәзік салаты сіздер үшін жасалды. Менмен болғандарыңыз үшін рахмет. Келесі каналымда кездескенше, күн жақсы болсын, достар. Әлде талай қызықты рецепттермен бөлісетін боламын.